Жаңалықтар қызметі өз жұмысын одан әрі жалғастырады. Студияда Жамбыл Зинолла. Бітімгершілік миссиясымен Ливанда игілікті істерін табыста аяқтаған Біріккен ұлттар ұйымының алғашқы қазақстандық тобы елге аман есен оралды. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев өзінің Твиттердегі парақшасында осылай деп өз пікірін білдірді. Сондай-ақ президент бейбітшілік пен халықаралық қауіпсіздік жолында Қазақстан мен Біріккен ұлттар ұйымы ынтымақтастығы арта береді деді. Айта кетейік, бітімгерлік мақсатпен Ливанда болған қазақстандық 120 әскери елімізге 17 мамырда оралды. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасымен премьер-министр Асқар Мамин жұмыс сапармен Шымкент қаласына барды. Онда үкімет басшысы қаланың әлеуметтік-экономикалық даму барысымен танысты. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев атап өткенде Шымкент Орталық Азияның қуатты экономикалық орталығына қонақтар мен тұрғындар үшін қолайлы әрі тартымды мегаполиске айналуы тиіс. Асқар Ұзақбайұлы сапар барысында мегаполис төңірегіндегі инфрақұрылымдық және әлеуметтік жобалардың іске асырылуын тексерді. Тұран шағын ауданында ұзындығы 3,3 шақырым болатын 3 магистральды көшенің инфрақұрылымдық жұмыстары қаралды. Премьер-министрге жолдың биылғы жылдың соңына дейін пайдалануға берілетіні баяндалды. Одан кейін үкімет басшысы Бозарық қосалқы станциясының құрылысымен танысып, жобаны уақытылы аяқтауды тапсырды. Қала әкімдігі станцияның биыл қараша айында пайдалануға берілетінін жеткізді. Соның нәтижесінде шамамен 250 мың адам тұратын 10 жаңа тұрғын үй алабы үздіксіз электр қуатымен қамтамасыз етіледі. Тассай индустриялық аймағы аумағында премьер-министр Азия Трафо серіктестігі жаңа зауытының технологиялық өндірістік процесімен және электротехникалық зертханасының жұмысымен танысты. Биыл 7 миллиард теңгенің өнімін шығару жоспарланып отыр. Одан кейін үкімет басшысына жұлдыз көп салалы индустриялық аймағы мен азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған Шымкент агроиндустриялық аймағы таныстырылды. Қазақстан Республикасының премьер-министрі Асқар Мамин сондай-ақ Түркістан облысында да жұмыс сапарымен болды. Үкімет басшысы шаһардағы құрылысы жүріп жатқан бірқатар нысандарға барып, іс барысымен танысты. Үкімет басшысы әуелі халықаралық әуежайдың капсуласын салу рәсіміне қатысты. Қазақстан мен Түркияның біріккен жобасына 70 миллион доллар көлемінде инвестиция тартылмақ. Әуежай терминалы жылына 3 миллион жолаушыны қабылдай алады. Сапар аясында премьер-министр, оқушылар сарайы, туристік бағыттағы колледж, спорт және музыка мектептері, халыққа қызмет көрсету орталығы, аттракциондары бар парк, музыкалық фонтан, амфитеатр, сондай-ақ облыстық әкімдік, медиа орталық және конгресс-холл ғимараттарының құрылыстарымен танысты. Сонымен қатар Қожа Ахмет Яссауи музейі, облыстық ғылыми әмбебап кітапхана және визит орталығының ғимаратын реконструкциялау жұмыстары тексерілді. Асқар Мамин сондай-ақ саябақ пен Нұрсұлтан алаңының, неке сарайының, риксіз Түркістан қонақ үйінің құрылысы басталған алаңдарды аралап көрді. Жаңадан бой көтеретін ғимараттарды үздіксіз электр қуатымен қамтамасыз ету үшін келешекте Яссы шағын станциясы салынады. Сапар аясында жалпы сомасы 1,197 миллиард долларды құрайтын 5 құжатқа қол қойылды. Гүлдария Шамұратова, Түркістан, Хабар 24. Мұнайлы өлкенің орталығы Атырау қаласы бүгінде алып құрылыс алаңына айналды. Тұрғын үй, емхана, балабақша, мектептерден бөлек жалпы құны 20 миллиард теңгеден асатын ірі 5 нысан салынып жатыр. Бұл жобалардың кейбірі қала инфрақұрылымындағы көкейкесті мәселелерді түбегейлі шешсе, енді бірі облыс орталығының көркеюіне үлес қосады. Тақырыпты тілшіміз Бекен Әли Рахым толықтырсын. Шаһардың сол жағалауы үшін салынып жатқан сағатына 70 мың текше метр кәріз суын тазалайтын қондырғы қараша айында іске қосылады. Кәріз суы жаңа технологиялар арқылы биологиялық тазалау, ультракүлгін сүзбелерден өткізілгеннен кейін одан техникалық су алынады. Бұл суды өндірістік кәсіпорындар өз қажеттіліктеріне жаратады. Ал қалған қатты қалдықтар тыңайтқыш ретінде кәдеге асырылмақ. Алдағы жылда оң жағалауға да осындай қондырғы құрылысы басталады. Бұның қалаға беретін артықшылығы біздің Атырау қаласында бұрын соңды кәріздік тазалау қондырғысы болмаған. Осы бүкіл шығып жатқан кәріздік сулар тіке халықтың ішінде айтылатын тұқылы балқы алаңына айдалып жатыр, тікелей айдалып жатыр. Осыны біздер тазалап, бағанағы экологиялық жағынан, экологияның тазарту жөнінде, экологияның жақсарту жөнінде осындай жұмыстар жасап жатырық.
Бил іске қосылатын серпінді жобалардың бірі 19 мың шаршы метрді құрайтын жастар және оқушылар сарайы. Бұрын соңда облыста болмаған ерекше ғимаратта жастар мен оқушыларға қажетті дүниенің барлығы жоспарланыпты. Түрлі спорт залдары мен секциялары, робот техника, астрономия, музыка үйірмелері секілді көптеген қажеттіліктер толық қарастырылған. Келесі жоба Исатай Махамбет атындағы 50 мың шаршы метр аумақты алып жатқан орталық алаңды қайта жаңғырту. Көптеген архитектуралық композициялардан бөлік ерекшелігі алаңға орнатылған құрылғылардың барлығы цифрлық жүйе. Автоматты түрде іске қосылады. Қала тұрғындарына, қала қонақтарына өте жақсы әдем үлкен сый болады деп ойлаймын. Ал мынау жаңа айтып отырмын, біздің осы жұмыс контрактымыздың уақыты келесі жылы ноябрь айында болатын болса, соны біз осы тез етіп тапсыруға жұмыстанып жатырмыз. Қазір осы жылдың тамыз айының соңына шейін Конституция күніне тапсырғымыз келеді. 30 жылдан бері жөндеу көрмей, жиегі жарғабаққа айналған Жайық өзенінің жағалауы да абаттандырылып жатыр. Мұнда да сәулет өнерімен көмкерілген нысандар мен спорттық және балалар алаңдары орнатылады. Тағы бір жоба биіктігі 91 метрлік ту тұғыр құрылысы. Тұғырға 29 метрлік ту орнатылады. Атап айту қажет, мердігерлер бұл құрылыс нысандарының көпшілігін жыл аяғына дейін тапсыруды жоспарлап отыр. Бекен Әлирахым, Темірлан Сұлтанғазы, Жандос Рахметуллин, Атырау, хабар 24. Павлодар облысында 4 мыңға жуық отбасы қаржылай қолдауға ие болды. Көп балалы 107 шаңырақ баспанамен қамтылды. Биыл өңірде әлеуметтік тұрғын үй құрылысын жүргізуге бағытталған Нұрлы Ертіс бағдарламасы жүзеге асырылмақ. Бұған белгілі бір шарттармен өзге аймақ тұрғындары да қатыса алады. Оларға қойылатын талап қандай? Жалпы облыс бойынша әлеуметтік мәселелер қалай шешіліп жатыр? Тілшіміз Қарлығаш Қасиетова баяндайды. Бұл Ресеймен шектесетін Железин кауданына қарасты Башмачный ауылы. Балалардың несібесі болар, баспанамен қаражаттың орайы қатар келді. Жергілікті билік көп балалы отбасын үймен қамтамасыз етті. Маған бұл үй қатты ұнады, барынша таза ұстауға тырысамын. Менің өтінішімді қабылдап, жылдам шешім шығарған жергілікті атқарушы билікке алғысым шексіз. Мемлекеттік қолдаудың арқасында осындай бақытты күнге жеттік. Асыр салып ойнап жүрген 4 баланың әкесі шаруа қожалығында механизатор болып жұмыс істейді. Ал анасы бала күтімімен үйде отыр. Железинка ауданы бойынша 102 көпбалалы отбасы болса, соның 57-сі жаңа форматтағы атаулы әлеуметтік көмекке ие болған. Алабилдиновтар жанұясында шаңырақ көтерген 6 жылда 4 сәби дүниеге келіпті. Екі ұлдан кейін туған Мөлдір мен Махаббат егіз. Отбасына баспана Ақсу қаласынан бұйырды. Қуанышым қойныма сыймады, өте қуанышты болдым. Бір жыла болды. Алдында өзіміз пәтер жалдап тұрдық. Павлодар қаласында. Отағасы мемлекеттік қызметкер ретінде 10 жыл бойы пәтер кезегінде тұрған. Осы отбасы сияқты баспанаға мұқтаж тағы 70 шаңырақ жуырда жаңа қонысқа көшті. Көпбалалы аналарға берілген үй қолайлы ауданда орналасқан. Өйткені мына жақын жерде жазғы спорт алаңы, мына жақта футбол алаңы, ал дәл қарама қарсы спорттық сауықтыру кешені орналасқан. Сол сияқты мектеп, балабақша, емхана бәрі бір жерге шоғырланыпты. Павлодар облысында жаңа механизм бойынша 3718 отбасына 302,6 миллион теңгенің атаулы әлеуметтік көмегі көрсетілген. Ал баспана мәселесін шешуге 907,5 миллион теңге қаржы бөлініпті. Келешекте пәтер кезегін жойудың жаңа бағдарламасы жүзеге асырылмақ. Разрабатывается программа Нұрлы Ертіс. Біз қазір Нұрлы Ертіс бағдарламасын жетілдіріп жатырмыз, тұрғын үй құрылысын жүргіземіз. Біздің облысқа Нұрсұлтан қаласынан көп балалы отбасылары көшіп келді. Енді оңтүстік өңірлерден қабылдаймыз деп отырмыз. Оларға қойылатын басты талап міндетті түрде көп балалы және кәсіби білікті маман болуы тиіс. Бүгінде Павлодар облысында көп балалы 107 отбасы жалдамалы пәтермен қамтамасыз етілді. Бұл игі бастамаға демеушілер де айрықша үлес қосып отыр. Жуырда Нұрсұлтан қаласынан Екібастұзға көп балалы 17 отбасы қоныс аударды. Ішкі көші-қон бағдарламасы арқылы Түркістан облысынан көшіп келіп жатқандар бар. Қарлығаш Қасиетова, Марат Игіліков, Алексей Омельницкий, хабар 24, Павлодар облысынан. Бүгін түс мезгілінде елордада жол апаты тіркелді. Салдарынан 4 адам зардап шегіп, бір кісі көз жұмды. Оқиға Абылай хан даңғылының бойында тіркелді. Нисан көлігінің жүргізушісі шетелдік темір тұлпарға соқтығысып, салдарынан соңғысы жаяу жүргіншіні қаққан. Әйел адам алған жарақаттарының ауыр болуына байланысты оқиға орнында тіл тартпай кетті.
Онан бөлек тағы екі ер адам мен екі әйел жарақат алды. Жол апатының себептерін полицейлер анықтауда сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Қалалық ішкі істер басқармасы баспасөз қызметінің жетекшісі София Қылышбекованың мәлімдеуінше зардап шегушілердің үшеуі ауруханада, ал біреуі үйіне қайтарылған. Және көліктер айып тұрағына жеткізілді. Францияда сары жеделілердің наразылығы бәсеңдеп келеді. Себебі әр апта сайын көшеге шыққан адамдардың саны азаюда. Кешегі сенбілік шеруге бүкіл ел аумағы бойынша 15,500 адам ғана шыққан. Париждің өзінде 1600-дей адам бой көрсетті. Қозғалыс өкілдерінің айтуынша бұған сары жеделілер арасындағы ауызбіршіліктің жоқтығы себеп. Шерушілер түрлі талап қоймай, ортақ мүдде негізінде әрекет етуге шақырды. Айта кетейік, бірер күн бұрын президент Эммануэль Макрон билік сары жеделілердің барлық талаптарына жауап берді. Оған көңілі толмайтындар елдің саяси өміріне белсене араласын деген еді. Австралияда өткен парламенттік сайлауда премьер-министр Скотт Морристің оңшыл партиясы жеңіске жетті. Оппозициялық лейбористік партия күтпеген жерден жеңіліс тапты. Әзірге саяси доданың ресми қорытындысы әлі жарияланған жоқ, бірақ лейбористердің жетекшісі Билл Шортен өз жеңілісін мойындап отставкаға кететінін жариялады. Ал келешек үкіметтің қалай жасақталатыны белгісіз. Себебі консерваторлар басым орынға ие бола алмаса, өзге саяси күштермен бірлесіп коалициялық кабинет жасақтауына тура келеді. Айта кетейік, Австралияда парламенттік сайлау әр 3 жыл сайын өтеді. Бұл елде сайлауға қатыспаған азаматқа 12 еуродай айыппұл қарастырылған. Нью-Йорк дәмханалары тақтар ойыны фильмінің соңғы сериясы көрсетілетініне орай тұрғындарға түрлі тағамдар ұсынып жатыр. Ал ас мәзірлер көптің көңілінен шыққан. Тәтті тоқаштан үлкен бәліштерге дейін бағасына қарамай бірден сатылып кетуде. Дәмхананың бірі қонақтарына фильмдегі бәсекелес әулеттердің таңбасын жасаса, енді бірі айдаһардың жұмыртқасын ұсынуда. Мысалға, бір торттың құны 125 доллар, бірақ қымбат баға тақтар ойыны жанкүйерлерін шошытып отырған жоқ. Тапсырыс көп, тағамдар лезде сатылып жатыр. Ал америкалықтар басты таққа кім отыратынын бүгін түнде біледі. Қарағанды қаласында әскери қызметші өрттен екі адамды құтқарып қалды. Тілсіз жау қала орталығында орналасқан жеке үйді шарпыған. Аға лейтенант Шыңғыс Қалижанов үйден екі әйел адамды қауіпсіз жерге шығарып өртті жалғыз өзі өшірді. Өрт болған кезде сырттан қарап тұрғандар көп болды. Көмекке тек Шыңғыс келді. Өрт сөндірушілер жеткенше өзіміз сөндіріп үлгердік. Шыңғысқа алғысымды білдіргім келеді. Өрт болған күні Шыңғыс Қалижанов қызметінен үйіне қайтып келе жатқан, жол жөнекей өтіп бара жатып көшедегі үйлердің бірінен шыққан түтінді көреді. Көп ойланбастан баспананың есігінен баса кіріп, үйдің ішіндегі екі әйелді сыртқа алып шыққан. Үйден шығып жатқан түтінді көріп, бірден өртті сөндіруге кірісіп кеттім. Ол кезде басты мақсатым үйдегі адамдарды құтқару болды. Өрт сөндіру қызметі келіп үлгергенше түрлі жағдай болуы мүмкін ғой. Әскери қызметін Шыңғыс Қалижанов 2009 жылы бастаған Ақтөбе қаласының әскери бөлімінде қызмет атқарып жүріп, келісім шартпен Қарағандыдағы 65-05 әскери бөліміне ауысып келген. Ешқандай сөгістер, ескертулер алмаған офицер. Тек қана жақсы жағымен саналатын офицерлердің қатарына жатады. Бұл жалпы оның ерлікке жақын әрекеті қолбасшылық тарапынан өте жоғары бағаланды. Ерлік танытқан аға лейтенант Шыңғыс Қалижанов ұлттық ұланның бас қолбасшылығының марапатына ұсынылды. Айнұр Абдиева, Сәлау Илков, Қарағанды, Хабар 24. Қазақ мәдениетіне әсіресе операсына өлшеусіз үлес қосқан Ғарифолла Құрманғалиевтің туғанына биыл 110 жыл. Ұлы дала әншісі деген атаққа ие болған тұлға өнер жолын ұлттық музыкадан бастады. Оның өзгеше дауысы мен ырғағы бүгінгі операның ажырамас бір бөлшегіне айналған. Ғарифолла Құрманғалиев көзі тірісінде Ер тарғын, Найман шолпан, Қыз жібек және Мұқан Төлебаевтың Біржан Сара операларындағы күрделі партиялар мен рөлдерді ойнады. Өнер иесінің арқасында қазақтың төл туындылары Еуропа сахналарында орындалды. Әзірге айтарымыз осы. Ден қойып тыңдағандарыңызға рахмет.